Стамбулда Европа қазақтарының кезекті құрылтайы өтуде. Айтулы шара елдің 9-шы премьер-министрі Аднан Мендереспен бұрынғы мемлекет басшысы Тұрғыт Озалдың кесенесін зиярат етуден басталды. Өткені 1952 жылы Аднан Мендерес Анадолыға аяқ басқан қазақтарды құшақ жая қарсы алып бауырына тартқан. Ал Тұрғыт Озал болса, түрік мемлекетін басқарып тұрған сәтте қазақ елінің егемендігін алғашқылардың бірі болып мойындаған. Және жалпы қазақ-түрік байланысын орнатуға, әрі арттыруға өзіндік үлес қосқан қайраткер. Құрылтайдың өз ұстанымы бар екені де белгілі, Еуропа елдерінде қоныстанған иісі қазақты бір тудың астына жинап, баланы бабаның өсиетіне қанықтыру, салт-дәстүрді кейінгі буынға сіңіру, қазақтың түбін біле түсуге баулу. Бұл бас қосу кезінде де доп тебу мен ән тыңдау аясында көптеген келелі жиындар өтті, онда сан түрлі тақырып талқыланды. 550 жыл хандықтың Қазақстанның көтеруі өте орынды болды. Ол тек қана Қазақстан көлемінде емес, шетелде қазақтарға да әсер етіп, жастарымыз, басқа да азаматтарымыз сол Қазақ хандығын талқылап, бұл 550 жыл болып жатыр екен. Бұл қашан құрылды? Оның хандары кім болды? Жарғылары не? Тәуке хан кім деген секілді мәселелер осы неге байланысты айтылып жатыр. Әңге сұсталған жастардың да қазақ әнін, қазақ ақындарының әсіресе мына айтысты естуін жақсы болады балалар. Жастарға өткен өнер болады. Сондықтан бұндай бір нәрсеге жақсы қуаныштамыз, жақсы болды бұндай бір кешке.